Ассаламу алейкум, достар, сіздер мен жақсылық Бақытжан, бұл ЗХ Бақытжан арнасы. Достар, неге видео көп шықпай кетті, оған бір үлкен себебі бар. Мына видеоны білетін шығарсыңдар. Жігіттер, сабыр ұстаңдар. Дастан, бұл қойшы. Жаныма қара қасам, дарабоз бір қарап тұр. Психически көзімен қарап тұрды. Қара қылым, не оқылды десең? Не дедім? Бардым мен аяқта. Бар қайырдым, нежданчикпен, жұдырықпен бір соғады ғой, короче, аяқта. Жігіттер, бізде дарабоз екеумізде бір конфликт болды, кішігірім. Көп сөз айтылды, көп дело болды, да? Кешірім сұрағың келеді ма негізі? Иә. А? Иә. Мен. Бұл сен артық сөздерің үшін. Бұл видеода мен Данияр Дарабозға шапалақ нежданчик көрген болатынмын. Ол неге? Во-первых, ол бірінші мені ұрды нежданчикпен, жұдырықпен. Содан кейін конференцияда мен оны шапалақпен қайтардым. Сол үшін, еще мен наверу видеом үшін, мен бәріне вызов тастаған видеом үшін, барлығы үшін менен спрос алуға біреулер келді. Мен ондайларды біліп жүретін көп, андай, какой-то бір угрозалар көп болатын. Маған угрозалар тастап, мен сен бит кетем, өлтір кетем, сүйт кетем. Мен іштен кесіне сенбедім оған, өйткені біздің рухтағы балалар айтты, ол өтірі, экономнау айта береді деп. И сөйтіп сенбей жүре бердім, и мені реклама түсіруге шақырады. Рекламаны түсіруге шақырады, мен айттым, бір кафеға барамыз дедім. Сол жақта кездестік, сөйлестік, и ол маған айтты. Заводқа барайық, біздің осы продукт шығарылатын заводқа барайық. Көр барлығын, и өзім окончательный жауабында айт деді. Жарайды дедім, кеттік дедім, барамыз, түн. И мен подставить етіп жүрем. Енді танысы отқан бір бала подставить етіп жүрем. Мына видеоны көрсеңдер болады. Қазасың ек. Телефон ақпан ан. Телефон ақпан ан. Әге оған шықты. Әгелден. Тоқтан ақы қазы, звонда олайын. Тоқта, қандай тоқты олайын. Звонда олайын. Өліп кетесің әзір. Достар, видео басталмай тұрып, біздің серіктес OneX-қа алғыс айтқым келеді. Ояқта үлкен жеңістер, үлкен коэффициенттер, и ақшаны сен тез шығарып аласың. Бізде OneX-пен өте көп конкурстар болып атады. Например, сен өзің барасында тіркелесің, OneX Баха ЗХ деген промокодпен тіркелесің, первый депозитқа, бірінші депозитіна. Саған өзіне бонусын түсет, ақша түсет, сон сен шығарып аласың, либо ойнай аласың. Ссылкасы закрепленный комментарияда тұрады. Тіркеліңдер және ұтыңдар. Ба, мен негізі ойламаппын осындай нәрсе болады деп, бірақ не дегенмен болды енді, не істейміз енді. Маған угрожать етті, олар содан кейін мен жіберді, менің адресімді біліп алып, бүкілім біліп алып, короче, мен лично өмірім туралы информацияны бәрін біліп алып, угрозалар кетті, анау-мынау, мен полицияға бармаймын ғой енді. Не по понятиям, да, ол. И не істерімді білмей, короче, менің инстаграмымды өз қолдарына алып алды, достубын. Тиктокты достубын алып алды, мен личный. Телеграм мен ютубқа тиіскен жоқ, оны мен никак бермей қойдым, короче, не істесе де бермей қойдым. Енді дело былай, маған инстаграмға олар мен кешірім сұратқан видеоны салғысы келіп отыр да, салмасаң типа үйіне келеміз анау мынау. Асқаларға газовать дейді мына. Все, мынау. Қазбыз ана, қаз сука ана. Сен неткенің үшін ана, шапалақ бергенің үшін ана. Исплатишка ана. Қаз сука ана. Е, ана, мен ана. Лично өмірге, короче, өте көп угрозалар кетіп отыр. Менде қазір инстаграмда сол үшін анау видео шығады, кешірім сұраған, там зеленка жаққан, шашқан, анау мынау қаз деп, ана күректі алып, қаз деген бірдеңке деген видеолар шығады енді.
потом удалить это оставим, если что. Бәрі нормально болса. Негізі маған осы YouTube-қа осы видеоны түсіруге болмайды негізі. Өйткені олар айтқан, сол YouTube-қа бәріне айтып берсең жаманырақ болады деп. Бірақ мен сендерді ойлап реально түсірдім. Түсіріп отырмын қазір. Енді қазір осындай қиын жағдай болып отыр енді. Негізі бұны ешкім не ожидал, ана рухтағы балалар маған жазып өздері де в офиге. Енді не болатын білмеймін достар, шын. Реально, маған қазір поддержка керек. Маған ана Инстаграмға ана видеоны салады енді олар, менің Инстаграмыма. Бля, еще ояқта галочка бар ғой, ойыш. Сояққа менің кешірім сұратқанын салайын деп отыр. Не істесе болады негізі? Мен Телеграмда сұрадым көмек аудиториямнан. Не істерімді білмеймін, шыны керек. Менде анау әлі кетпеген қайда? Кішкене кетіп отыр, қолдарымда көрініп тұр ма өз? Саусақтарымда көрініп тұр ма? Жасыл болып құлағымдағы кетті ма? Достар, сендерден поддержка іздеймін. Поддержка сұраймын. Мынақта мен ойлаймын, маған заң көмектеспейді деп. Өйткені уже опыт болды. Заң көмектеспейді маған, өйткені опыт бар одан. Енді осталось просто переждать, осын просто күте салу керек, қашан өт кетеді деп, и все. Мен ана дарабазға шапалақ бердім, өзіме көп алдым да. Ладно. Еще маған реалити болып атқанда айтқан балалар, дарабазға шапалақ берме. Неге десем, содан кейін сенен спрос алады деп. Мен сенбегем оған, реально сенбедім. Шындығымды айтайын, қайтарамын мен. Шындығымды айтайын. Осын барлығы өтіп кетсінші, просто қазір мен жақындарыма да угроза келіп отыр да. Сол үшін мен дым істемеймін. Барлығы өтіп кетіп, барлығы нормально болады. Өзім сазайын беремін аналарды. Реально, олар просто пистолетпен болды, понимаете? Еще бір фургон болды, ояқта көп адам болды анаяқта. Оны камераға түсірмейді олар оразы. Олар тек менің издеваться еткенді ғана түсірді, болды. Заебал нахуй. Мен ал дедім мен саған, мен. Қандай ал нахуй. Жат сука. Атсай мен, миын шашып жіберемін. Кеш нахуй. Қаз нахуй. Қаз білем нахуй. Қаз білем нахуй. Бля, брат. Қаз сука нахуй. Тоқташ, бір звонок жасап жүрмін мен. Қандай звонок? Қотақпас нахуй. Сен сияқты нормально біреулер келеді. Қотақпас, сен мында газовать етсің ғой енді. Қаз сука нахуй. Басқаларға газовать етсің нахуй. Қаз біле нахуй. Қаз сука нахуй. Сен неткенің үшін ана шапалақ бергенің үшін е нахуй. Исплатишка нахуй. Қаз сука нахуй. Е нахуй, мен нахуй. Кешін сұра нахуй, е нахуй. Е зайбан нахуй, кешін сұра дедім мен саған. Қаз толық видеоны мен осы жаққа сала алмаймын, оған мен арым мен ұятым бармайды. Оны мен Инстаграмыма бұлар өздері салады скоро. Сол кезде сендердің поддержкаларың керек болады достар. Сол кезде комментарияға сендердің поддержкаларың керек болады. Бұл өйткені жайдан жай мен бұны қалдырмаймын бұны. Осында қиындағы жағдайлар болып отыр, сол үшін сендер мені түсіну керексіңдер. Мен қазір Инстаграмда активно жүргізіп жатқан едім. Барлығы тоқтап қалды. Инстаграмда, Ютубта, Телеграм, ТикТок, анау мынау барлығы тоқтады. Бірақ саватыр ана нелерді. Іздеп жатқан моменттарды салыватыр олар. Мен білмеймін, қашан олар полный видеосын салады. Әйтеуір бүкіл жерде ТикТокқа салады да, мен Инстаграм белгілейді жалғас осы Инстаграмда деп. Чтобы менің аудиториям, менің кешірім сұрап жатқан видеоны көру үшін. Сөйтіп олар мені, типа, мен позорым шығарғысы келеді, короче. Бірақ, достар, сендер біліндер, хотя бы, Ютубта менде ең үлкен аудитория, сендер біліндер, никакой позор шыққан жоқ, ана. Я енді, зеленкі жақты издеваться етті, бірақ олар көп болды, во-первых, мен жалғыз болдым. Во-вторых, оларда бәрінде пистолет болды. Еще хуже анаяқта. Фургонда отырғандарда дәу-дәу нандайлар болды, короче. Мен дым істей алмадым анаяқта, шыны керек. Еще қаланың бір шет жағы орман жақтар. Завод деп апара салған ғой мені. Мен қазір жалғызбын. Менде ешқандай поддержка, достар, команда, ештеңке жоқ, барлығы. Білмеймін қайда кетіп қалды, бірақ кетіп қалды. Мен қазір жалғызбын. Еще и осындай нәрсе. Мен өзім депрессияда болғанмын, стресста болғанмын. И содан кейін оп етіп, налар келеді ғой, подставасы менші. Издеваться етіп, спрос алып, типа. Скоро табам мен. Барлығы бітсін осын барлығы. Ана видео шығады, жарайды, позор шықты деген сияқты. Типа да кешірім сұрап жатыр деген. Инстаграмға салады олар. Мен Инстаграмыма өзім личный. Сол Инстаграмда сол видео шықса бар ғой. Осы бір-екі күнде шығатшы. Көріңдер и комментарияға, пожалуйста, мен қолдап жазыңдар. Өйткені ана комментарияда, менде Инстаграмда в основном басқа аудиторияда, себебі
мықта басқа жақтан жиналған аудитория, YouTube-та басқа жақтан деген сақ. Сол видео шықса мен кешірім сұрап атқан, там издеваться етіп атқан, пожалуйста, соған кіріп қолдау жазыңдаршы, пожалуйста. Өйткені мен анаяқта позорым реально шығады на видео толығып, қазір мен самаймын оны YouTube-қа. Ұят оны салған. Шыны керек, ялам. Қазір салмаймын мен оны. Оны өздері салады Инстаграмға 2-3 бір-екі күнде ғой. Сол кезде, пожалуйста, комментіне жазыңдаршы, мен қолдап. Өйткені реально анаяқта позор шығайын деп тұрған риск бар. Қазір олар мен Инстаграм аккаунтым закрытыйға қойды. Просто подписаться етесіңдер и вроде күтесіңдер. Олар сендер сол видео позорым шыққан видеоны салайын дегенде қабылдайды сендер. Сразу ана видео шыға салады, сразу қолдау жазыңдар. Баха делай, баха анау мынау, олар тауып ал, анау мынау бірдеңке деген сияқты, пожалуйста, қолдаңдаршы. Сол ғана мен сендерден сұрайтыным, көмек сұрап үшін осы видеоны шығарып тұрмын қазір. Өйткені білмеймін, кімнен көмек сұраймын, уже көмек сұрап надоелым шықты, ешкім көмектеспейді. Қазір пока жалғыз, бәрін жақсы көремін. Енді амандықта кездессек, енді барлығын жақсы көремін. И осы YouTube каналға тіркеліп қойыңдар. Дальше не боларын білмеймін. Мен үшін мені қолдайсыңдар деп ойлаймын. Давайте жақсы көремін.